Өзгеде ақпараттар 14-ші Наурыз көрісу күні амал мерекесі. Бұл дәстүр еліміздің батыс өңірлерінде жақсы сақталған. Бүгінгі күні аталған мерекені барлық аймақтарда тойлау ұсынылып отыр. Мәдениет министрлігі мұны Наурызды тойлаудың 10 күндік бағдарламасына енгізді. Мерекеге орай президент Қасым Жомарт Тоқаев барша қазақстандықтарды амал күнімен құттықтады. Бұл халқымыздың ежелгі әдет-ғұрпын жаңғыртып, төл мәдениетіміздің ажырамас бөлігіне айналған бірегей дәстүріміз. Осы күні ұлттық болмысымыз бен құндылықтарымыз ерекше дәріптеледі дей келе, ел арысы көбейе берсін, жыл жақсылығымен келсін деген тілегін жеткізді. Ал Маңғыстау жұртшылығы мен өңір қонақтары әдеттегідей бүгін Отпан таудың басында жиналды. Биылғы амал мерекесіне көрші шет елдерден де меймандар келген. Өңірдегі әріптесім Жадыра Шалабаева толықтырады. Елуге жоқ киіз үй тігіліп, қазан асылып қазақтың кең дархан көңілін көрсететін амал мерекесіне биыл алыс жақыннан 5000-нан астам адам жиналды. 40 жылдан бері Венгрияда өмір сүріп жатқан этникалық қазақ Мандоки Онайша амал бүкіл халықтық мереке дейді. Бала күнінде Наурызды көрісуден бастағанымыз есімде дейді ол. Біз 14-інде тойладық Наурызды. Сол күні бәріміз әзірленіп ертең барып, бүкіл ауылды аралап, бәрімен көрісіп шығамыз. Сосын үлкен адамдар ол кезде мына кеуде тірестіріп бір-бірімен көрісетін. Мына Маңғыстауға келгендегі мына ішкі дүнием, біз әлі тірекеміз ғой. Біз әлі жасаймыз. Бәрдің салт-дәстүр әдет-ғұрып бәрі бар екен. Бірлік отын жағу бұл Адай атаның ең кіші баласы мұңал ата ұрпақтарына жүктелген. Келген қонақтарды қарсалу Отпантау басында жиналған жұртшылыққа мерекелік көңіл күйді сезіндіру, ұлттық салт пен дәстүрді әдемі насихаттау осы ұйымдастырушыларға жүктелген міндет. Негізінен біздер осы қара шаңырақтың айналасында үлкен абаттандыру жұмыстарын жүргіздік. Амалдың негізгі мақсаты бұл бір-бірімен халық көрісу, татуласу. Сондықтан біз оны бірлік отын деп атадық. Бастау алған амал мерекесі бұнымен тоқтамайды. Биылғы ерекшелігі оңтүстіктің орталығы Түркістан облысында 16 Наурыз күні жалғасын табатын болады. Маңғыстау облысынан оған 200 адамдай барып қатысады дейді. Ондағы мақсат амал мерекесін күллі түркі әлеміне танытып, мерекені қайта жаңғырту. Жадыра Шалабаева, Мұхаммед Шатқан, Атамекен Бизнес. Атыраулықтарды төс қағыстырып, көрісуді ертемен бастап кетті. Қаланың бірнеше жерінде концерттік бағдарламалар мен түрлі шаралар ұйымдастырылды. Әр Наурыздың бастауы болған амалға мұнайлы өңірдегі әріптесім Қымбат Дайырқызда қатысып келді. Дастархан жайып кішілердің сәлемін алуға ақ жалоқты әжелер де дайын отырған көрінеді. Қала тұрғыны Айын Болатова көрісу күніне алдынала қамданып, сақадай сай отырады, кимешегін киіп, туған туыс пен жора жолдастың сәлемін күтеді. Әз Наурыздың бастауы саналатын амал мерекесін атап өту аса маңызды дейді әжей. Сағынып қыс бойы бір-бірімізді көре алмаған ағайын, туған, құда жекжат осы мына көрісу күнінде келіп, қауқылдасып, көрісіп, сағыныштарын басып, құшақтасып, сол сағыныштарын басып, ауызы сілке шақыратын, татулыққа шақыратын мереке деп ойлаймын. Көрісу күн бір ғана күн болмайды, 14-нен басталады, осы бола береді. Алыстағы ағайындар жазда келсе де сол көрісуге келе береді. Бұл күн жай ғана төс қағыстырып, амандық тілеумен шектелмей, қыстан қалған қармен бірге ағайынның арасындағы ашу, ыза, өкпе реніш жібейді. Амал мерекесінде жұрт айналасына жылу сыйлауға асығып, мәре сәре болады. Кәдімгі аузы аққа тиіп, бір-біреуді іздеп, баяғы қысыменен суықта жатып, біреуден біреу хабар ала алмай, енді хабарларын алып, жас кішілер, жас үлкендерге барып, сәлемдерін беріп. Біздер енді осы 12-13 жыл анық болды, тойлап келатырмыз. Төл мерекені тойлау әсіресе елдің батысында жақсы сақталған атыраулықтар амалды атап өту үшін орталық алаңға жиналады. Бізде батыс жақта әрине жылда да осылай қарсы аламыз, осылай тойлаймыз. Өте бір қазақтың өте бір жақсы мерекесінің бірі. Ал енді халқым бәріңізге де денсаулық тілеймін. Еліміз тыныш болсын, халқымыз аман болсын. Жылда тойлаймыз, жылда келеміз осы алаңға, осы қаланың тұрғынымын. Енді Атырау халқын жалпы барлық осы қыстан шығып отқан халықты мерекесімен құттықтаймыз. Соңғы жылдары көрісу күні республика көлемінде атап өтіледі. Жұрт мерекені ұлықтаудың маңызы ерекше екенін айтады. Мерекеге орай Қазақстанның
түрдік үрінде мынадай концерттік бағдарламалар мен қойылымдар көрермен назарына ұсынылады. Жыл құтты болсын, бір жасың мен деп арқа-жарқа болатын жұрт ризашылығын білдіріп тарқасады. Амалмен басталған атаулы аталар легі әз наурызға аласады. Атыраудан қымбат әйел қызы Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес. Шымкент тұрғындары да ұлыстың ұлы күнін тойлауды бастап кетті. Жиын тойға күн райының күрт құбылуда кедергі болмады. Наурыз мерекесін 10 күн бойы атап өтуді мақсат тұтқан қалада бүгінгі көрісу күні бір емес, бірнеше жерде тойланды. Барлығында салт-дәстүріміз салтанат құрып, ұмыт қала бастаған жөн жоралғылар жаңғырды. Сонымен қатар ұлттық ойындардан сайыстар ұйымдастырылды. Шымкенттіктер бүгінгі таңды қармен қарсы алып, тұрғындар амал мерекесінде ақ жауғанын жақсылық қабылады. Сондықтан болар күннің қолайсыздығы азаматтардың бір-бірімен төс қағыстырып көрісуіне кедергі болмады. Он күндіктің алғашқы күніне орай қаладағы өнер ұжымдары орталық алаңға жиналды. Онда қыс бойы бірін-бірі көрмеген жұрт өзара қауышып, айдан аман, жылдан есен жеткеніне сауын айтып, бір-біріне жақсылық тіледі. Көрісу күні бұл қазақтарда бұрыннан бар салт-дәстүр. Бізде бұл дәстүрімізде мысалға ренжісіп қалған ағайындар болса, ренжісіп қалған бір достар болса, мысалы бір-біріне барып кешірім сұрап, өздерінің жаңағы артық кеткен, ағат кеткендерін соларды жаңағындай өзінің ағайынның алдында кешірім сұрап, төс түйістіріп, кешірім өтініп. Ал қаладағы белімен білегіне сенген серілер мен ұлттық спортқа жаны құмар жандар Әл-Фараби алаңына жиналды. Мұнда ұлттық спорт түрлерінен сайыстар ұйымдастырылды. Көрісу күніне орай өткен бәсекеде көптің көңілінен шыққаны қошқар көтеру сайысы болды. Бұл бәсекеде 10-ға жуық азамат өз бағын сынады. Соның ішінен Әбуғали Әбдіразақовтың бағы басым болды. Ол салмағы 40 келі тартатын қошқарды 50 рет көтерді. 2016-та 17-те 2 метр қошқар алған, аудан шаштырған. Біздер циркте күні көтермек істейміз ғой. Біздің аяғымыз, физикамыз бәрі жақсы дайын. Қошқарды алып кетіп барадыңыз. Жалпы Шымкенттегі көрісу күні кешке дейін жалғасты. Халық көп жиналатын саябақтарда түрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Мақсұт Жарылқасын, Данияр Мәметов, Атамекен Бизнес арнасы, Шымкент.